Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Жансай Қожахмет, қайырлы таң. Павлодар облысында көптеп жауған қар өңір диқандарын қуантып отыр. Сондықтан бұйыл ылғал жабу шаралары ерте басталмақ. Сала мамандардың мәліметінше, бұйылғы жылы егістік алқаптарының көлемі 1 миллион 480 мың гектарды құрап отыр. Бұл өткен жылға қарағанда 10%-ке артық көрсеткіш. Дән себілетін жер көлемімен қатар өсімдік шаруашылығына бөлінген қаражат көлемі де ұлғаятын болады. Осы жылы субсидияға 3 миллиард теңгеден астам қаржы қарастырылған. Сонымен қатар 100-ден астам жеңілдетілген несие беріледі деп күтілуде. Қазіргі таңда өтініштер қабылданып жатыр. Мамандардың айтуынша, ғалымдардың болжамынша мамыр айының басында картоп пен майлы дақылдар егіле бастайды. Кейін астық дақылдарының тұқымдары себілмек, көктемгі егістікке негізгі жұмыс ретінде жанар жағармайды жеңілдетілген бағамен бөлу де басталып кетті. Өткен жылғы 18600 болса, биыл 19100 тонна бөлініп отыр. 4 оператор қазір белгіленді, солармен жұмыс істейді шаруашылықтар. 168 теңге литр шығып отыр. Енді нарықта баға қарағанда арзан. Одан басқа машина трактор паркі қызу дайындық үстінде, бүгінгі 93% дайындалып отыр техникалардың дала жұмыстарына. Солтүстік Қазақстан облысындағы шаруалар көктемгі егістікке жанар жағармаймен толық қамтылады. Қазір Атырау мен Павлодар мұнай өңдеу зауыттарына 69 мың тонна дизель отынына тапсырыс беріліп қойды. Ауыл шаруашылығы басқармасы берген мәліметтерге қарасақ, алдағы науқанға 14 мыңдай техника шығады. Бүгінгі таңда оның 87% дайын, жөндеу жұмыстары жалғасып жатыр. Дихандар 4300 миллион гектар жерге дән сіңіруді жоспарлап отыр. Биыл қар көп жауып, сондықтан ылғал қоры жеткілікті, дейді мамандар. Ал Алматы облысындағы егістік көлемі биыл 5000 гектарға артады. Соның есебінен осы жылы игерілетін жердің ауқымы ұлғайып, 1 миллион гектарға жуықтайтын болады. Жаңадан айналымға енген алқаптарға қант қызылшасы, жүгері, жемдік және дәнді дақылдар егіледі. Жалпы жетісулық диқандар алдағы науқанға байланысты 233 мың тонна тұқым дайындапты. Күн жылынып, жер кепсе, наурыз айының ортасынан бастап іске кіріспек ниетте. Сала мамандардың мәліметінше, өңірде 12 мыңнан аса техника тіркелген. Соның 96%-ден астамы көктемгі дала жұмыстарына сақадай сай екен. Сонымен қатар соқа, тырма, тұқым себетін құрылғылар да кезекті әзірліктен өтіпті. Жұмысты сапалы жүргізу үшін жанармай қорын жеткізу жұмыстары да қолға алынған. Энергетика министрлігі тарапынан біздің облысқа 19 мың тонна сұйық отын қарастырған. Оның ішінде наурыз айда 5300 тонна, сәуір айда 7400 тонна және мамыр айда 6300 тоннасы құрайды. Бүгінгі күнде бізбен ауыл шаруашылығы басқармасы арқылы оператор таңдалып, олар наурыз айының нормасын бәрін ақшасын төлеп, 10 мамырдан басталып, біздің 6 станцияға жеткізу жұмыстары жүргізілуде, 1 литрі 181 теңгеден құрайды. Жахан жаңалықтары. Сомалиде күйзеліске ұшыраған адамдарды ерекше тәсілмен емдейді. Атап айтсақ, оларды қорқауға, яғни гиенаға қарама-қарсы отырғызып қояды. Ескі нанын сенім бойынша бұл жануар психикалық ауытқуға ұшыраған адамның ішіндегі жындарды жоя. Кезінде осылай ойлаған халық адамды қорқаумен бірге бір бөлмеге отырғызуға дейін барған көрінеді. Қазір жағдай өзгерген, науқас жануардың жанында отырса да оларды темір топ бөліп тұрады. Алайда кәсіби дәрігерлер мұндай терапияға күмәнмен қарайтындарын жасырмайды. Бірақ Сомали тұрғындары үшін басқа амал жоқ. Өйткені дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәлімдеуінше, бүкіл ел бойынша небәрі 3 кәсіби психиатр бар көрінеді. Ал Қытайда коронавирус эпидемиясы басталғалы 53 әлеуметтік қызметкер өз міндетін атқару кезінде көз жұмған.
дені үй комитеттерінің өкілдері. Олар әдетте тұрғын аудандарға әлеуметтік қызмет көрсетумен айналысады. Жалпы соңғы мәлімет бойынша осы Қытайда коронавирусты жұқтырғандар саны 81 мыңға жуықтайды. 3119-ы көз жұмған, 58 мыңнан астам науқас айығып шыққан. Соңғы бір аптада аспан асты елінің 27 провинциясында індетті жұқтырудың бірде-бір оқиғасы тіркелмепті. Ал ауру ошағы Ухань қаласында емделіп шыққандар саны күн сайын артып келеді. Оңтүстік Кореяда да 4 күннен бері коронавирусты жұқтыру дерегі азайды. Егер кеше бұл дертпен 248 адам ауырса, бүгін тек 96 науқас анықталды. Ауруды жұқтырудың 90% Тегу қаласы мен солтүстік Кёнсан өңірінде тіркелген. Біздің тілшіміз осы қалада оқитын қазақстандық студентпен байланысып, оның коронавирустан қалай сақтанып жүргенін біліп қайтты. Тегу қаласының көшелерінде адам көрінбейді, тек бетперде сататын орындарда халық көп. Негізінен ақ халаттылар мен әскерилер жұмыс істеп жатыр. Олар науқастарды емдеп дезинфекция жасайды. Оқу орындарының барлығы дерлік жабық. Оқу наурыз айының басында жалғасуы тиіс еді. Алайда демалыс 2 аптаға ұзартылды. Тегу университетінде 2 қазақстандық қыз білім алып жүр. Біреуі тілшімізге қазіргі тұрмысын баяндап берді. Меня зовут Тусупова Шахиза, я родом из города Караганды. Менің аты жөнім Тусупова Шахиза, Караганды облысының тумасымын. Кореяға грантпен оқуға түстім. Халықаралық қатынастар факультетінің бірінші курсында оқып жатырмын. Корея қауіптің қызыл деңгейін жариялағаннан кейін Тегу қаласының көшелерінде халық саны күрт азайды. Университет кампусы орналасқан Кёнсан провинциясында әзірге дүрбелең байқалмайды. Дегенмен адамдар қауіпсіздік шараларын сақтап, бет перде тағып жүр. Негізінен бұл аурудан егде жастағылар ажал құшатынын білемін. Өзім жас болғандықтан және Кореяда медицина жақсы дамығандықтан аса уайымдамаймын. Оған қоса Тегу медициналық қала саналады. Сондай үнемі бөлмемде отырамын. Көшеге шығатын адамдармен қатынаспаймын. Коронавирусқа байланысты мейрамханалар мен дүкендер секілді орындардың көбісі жабылды. Мектептер мен университеттер демалысын 16 наурызға дейін ұзартты. Білуімше осыдан кейін онлайн оқуға көшеміз. Мен қала орталығында қосымша жұмыс істейтінмін. Вирустың кесірінен онан шығуға мәжбүр болдым. Осында істейтін не оқитын адамдар Кореяда қалуға мәжбүр секілді. Жеке өзім үйге қайтпаймын, өйткені Қазақстанға келгенде мені 2 апта карантинге орналастырады. Ал осы мерзімде оқуым басталып кетеді. Бір бәлкім 2 айда ауру жұқтырғандар саны азаяды деп ойлаймын. Корея қауымында қалыптасқан пікір бойынша ауа райы жылығанда вирус таралмайды. Сондықтан жергілікті тұрғындардың дені көп ұзамай бәрі қалпына келеді деп санайды. Корея миграция қызметінің мәліметінше қазақстандық студенттерге шамамен 850-дей виза берілген. Олардың 250-і елшілігімізде консулдық тіркеуге тұрды. Демалысын ұзартқандықтан студенттердің біразы Қазақстанға оралды. Алайда 70 шақты студент Кореяда қалуды ұйғарған. Владислав Цой, Ольга Лиан, Хабар 24, оңтүстік Корея. Коронавирус індеті Палестинаға да жетті. Осыған байланысты елде төтенше жағдай жарияланды. Тұрмысы төмен және медицина дамымаған өңір болғандықтан мамандар мұнда індеттің өршіп кету қаупі бар деп дабыл қағып отыр. Израиль эпидемиологтары осыдан қауіптенген еді. Йордан өзенінің батыс жағалауында коронавирус тіркелді. Індет туризмнің басты орталығы Вифлеем қаласына тарады. Медициналық сараптама коронавирусты 7 адам жұқтырғанын көрсетті. Енді бұл кісілер сараптама жүргізген 2 дәрігер және мейманхана қызметкерлермен бірге карантинге алынды. Біз Вифлеем мен Ерихон қалалары және Йордан өзенінің алқабында төтенше жағдай жариялауға нұсқау бердік. Автономиядағы медицина деңгейі Израильмен салыстырғанда едәуір төмен. Санитарлық ережелер сақталмайды. Су жеткізумен кәріз жүйелері тозған. Христиандардың ең қасиетті орындарының бірі Рождество ғибадатханасы орналасқан Вифлеемге адам көп келеді. Қазіргі кезде көптеген кешендермен қатар бұл шіркеу де жабылды. Соңғы бірнеше күнде 5000-дай турист келді. Оларды дереу қаладан шығарды. Қазір Вифлеемде 150-дей шетел азаматы бар. Олар 24 сағат ішінде қаладан кетуге тиіс.
Ал Израильге басты қауып заңсыз мигранттардан төніп тұр. Күн сайын жүздеген палестиндік Израильде жұмыс істеу үшін шекарадан рұқсатсыз өтеді. Билік оны жабу үшін шұғыл шаралар қабылдап жатыр. Бірақ техникалық жағынан бұл мүмкін емес. Коронавирус экономикаға зор зиян келтіріп отыр. Үкімет шығынға батқан кәсіпорындарға 1 миллиард евро бөлді. Ең алдымен бұл әуе тасымалдаушы компаниялар. Ал университеттер бар күшін вакцина шығаруға салды. Мен АҚШ вице-президенті Майк Пенспен сөйлестім. Біз вакцина шығару ісі бойынша технологиялық ынтымақтастық орнатуға келістік. Вашингтон вакцинаны барынша тез шығару үшін тіпті израильдік зерттеулерді қаржыландыруға дайын. Қазіргі кезде мамандар вирустың газ аймағына тарауынан қауіптенуде. Бұл әлемдегі халық ең тығыз қоныстанған аймақтардың бірі. Егер мұнда вирус шықса, Израиль шекарасын жауып тастайтынын ескертті. Тіпті бұл мақсатты әскери күш қолданудан таймайды. Жұлдыз Атагелдиева, Сергей Ауслендер, хабар 24. Ал Колумбияда таспаққа контрабандасы әшкереленді. Оқиға елдің оңтүстік шығысындағы Амазонас департаментінде болған. Мұнда әуежайдағы тексеру кезінде қызметтік иттер 2000-нан аса таспаққаның баласын тауып алған. Қаскөйлер оларды сусыз, кәдімгі пакеттің ішіне салып өтпек болған. Салдарынан 150 бауыр мен жорғалаушы өліп қалған. Қалғандарының көбінің жағдайы нашар болған екен. Полицейлер тәркіленген партияның қара нарықтағы құнын 250 мың долларға бағалап отыр. Белгілі болғандай, бұл таспақалар Ориноке өңірінен әкелінген. Қаскөйлер оларды АҚШ пен Жапонияға жеткізбек болған. Онда әр таспақа шамамен 500 долларға сатылады. Өзге де ақпараттар, ауыл ел бесігі жобасы ауыл аймақтардың әлеуметтік мәселелерін шешуге оң ықпалын тигізуде. Әбден тозығы жеткен мектеп, мәдениет үйлері мен көшелер жаңа кейіпке еніп жатыр. Соның бір парасы Сыр өңіріндегі Жалағаш кентінде іске асты. Нұрлан Жақыпбеков толықтырады. Мына нысанды кезінде іргесі мүжілген, есік-терезесі қаусаған ғимарат деп айту қиын. Келбеті адам танымастай өзгерген. Тек сырты ғана емес, іші де жарық әрі жайлы. Оқырман мен қызметкер риза. Ал ең бастысы, кітапты тиісті температурада сақтау мүмкіндігі туды. Бұрынғы келбетін айта кетсем, кітапқанан бізде шатырлары ескірген, төбелерінен су ағып, сонымен қатар бізде шай пеш арқылы жылытылды осы уақытқа дейін. Енді былтыр осы республикалық 2019 жылы республикалық ауыл ел бесігі жобасы аясында 46 миллион 681 мың теңге қаржы бөлініп, осы күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Коворкинг орталығы, адалдық алаңы, мұның бәрі кезінде тек арман еді. Ғимарат жаңарғалы, жаңа идеяларды жүзеге асыру мүмкіндігі туды. Жалағаштағы нөмірі 201-ші мектепті сырттан келген адам су жаңа деп ойлауы ғажап емес. Алайда 30 жылдан кейін күрделі жөнделіп тұрғаны осы. Енді төбесінен су сорғаламайды, оқушылар тоңбайды. Мектептің жылу жүйесі және есік терезелері, сонымен қатар мектеп жанынан спорт алаңы және ішкі әжетханалар, барлық кабинеттер жаңа үлгіде жасалынды. Ауыл ел бесігі жобасы аясында Жалағаш кентіне республикалық және облыстық бюджет есебінен барлығы 722 миллион теңге бөлінген. Бұл қаржыға елді мекендегі 4 әлеуметтік нысан мен 15 көшеге күрделі және ағымдағы жөндеу жұмыстары жүрді. Жалпы биыл облыс бойынша айтулы жоба арқылы 4 елді мекеннің тұрмысын жақсартуға бағытталған 57 нысан жаңғыртылады деп жоспарланған. Нұрлан Жақпеков, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Бәлдаев, хабар 24, Қызылорда облысы. Байқоңырда тағы 5 көп қабатты тұрғын үй бой көтереді. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында салынатын нысан құрылысына 3 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалады. Іргетасы мен қабырғасы биыл қаланатын 250 пәтерлік үйлер келер жылы тұрғындарға сатып алу құқығынсыз жалға беріледі. Айта кетсек, соңғы 30 жылда алғаш рет ғарыш айлағында баспанамен қамту жобасы жүзеге асырылып, былтыр бюджеттік сала қызметкерлері мен тұрғын үй кезегінде тұрған қазақстандықтар 50 пәтерлік 5 үйге қоныстанған болатын. Енді алдағы 3 жылда жұлдызды қалашықтың су кәріз желілерін жаңғырту және қайта құру жобасы іске асырылады.
қазіргі таңда Қызылорда облысы әкімдігі тарапынан 5 көпқабатты тұрғын үйдің жобалық сметалық құжаттамалары әзірленді. Мемлекеттік сараптаманың оң қорытындысы алынды. Комитет тұрғын үй құрылысы комитетінің кестесіне сәйкес барлық құжаттар бюджеттік өтінім алдағы өтетін республикалық бюджеттің нақтылануына тапсырылды. Құрылысы жалпы мониторинг жасау біздің басқарманың құзырында, ал тікелей тапсырыс беруші аудандық құрылыс бөлімі арқылы іске асырылады. Талдықорғандағы облыстық кардиологиялық орталыққа жаңа үлгідегі дефибрилляторлық кардиостимуляторлар әкелінді. Олар бұрынғыларына қарағанда әлдеқайда жақсы және ұзағырақ жұмыс істейді. Ескі аппараттардың батареясы небәрі 5 жылға жетсе, жаңасы 15 жылға шыдас береді. Әзірге кардиоорталыққа мұндай медициналық құрылғының екі түрі сатып алынды. Олар синус түйінінің әлсіздік синдромы мен Бради артмияға шалдыққан науқастарға арналған. Жүрек кардиостимуляторын орнату мүмкіндігіне міндетті медициналық сақтандыру жүйесіндегі азаматтардың барлығы да ие бола алады. Облыс тұрғындары бұған дейін мұндай операцияларды жасату үшін Алматы мен Нұр-Сұлтан қаласына баруға мәжбүр болатын. Енді оның еш қажеті жоқ. Талдықорғандағы кардиологиялық орталықта биыл дәл осындай 30-дан астам операция жасалады. CRT дейді аппараттың бұл қосымша дистанционно біз науқас жағдайын қарап отыратын мүмкіндігі бар. Ол арқылы біздің компьютерге жалғанды Wi-Fi арқылы, интернет арқылы біз науқастың жүрегінің қалай соғып жатқанын, қаншалықты өзгеріп жатқанын қарап отырамыз. Егер оның өміріне қауіп төндіретін аритмиялар пайда болған жағдайда біз науқасқа жедел келіп тексерілуін айтамыз. Шығыс Қазақстан облысы Мақанша ауылындағы Сәкен Сейфуллин атындағы орта мектептің оқушылары Абай шығармаларын сахналады. Заманда мұнда халық театры жұмыс істеп, Төкен Мұқышев негізін қалаған өнер ордасында Нұрлан Жүкебаев, Сайлау Уәлиев секілді талантты режиссерлер өсіп шығып, Мәскеу кіші театрының жүлдесін ұтып алған болатын. Мақаншының бүгінгі жас таланттарында да өнерден кенде емес. Мысалы, мектеп қабырғасындағы қойылым соның айғағы. Әр сынып өз таңдауына үлкен мән беріп, алдын ала тыңғылықты дайындалып, кәнігі театр әртістерінен кем түспеуге ұмтылып, сауатты дүние ұсынды. Байқау қорытындысы бойынша үздік деп табылған нөмірлер күллі ауыл тұрғындары үшін қайта ойналып, көрермен ризашылығына бөленді. Ойшыл ақынның Крыловтан аударған шегіртке мен құмырсқа, қарға мен түлкі мысалдары мен Ескендір поэмасының негізінде сахналанған туындылар көпшілікке ой салды. Мектеп ұжымы Абай жылына орай әр сабақты хәкімнің әнімен бастауды әдетке айналдырған. Сонымен қатар шәкірттер қазақтың бас ақынының қара сөздері мен өлеңдерінде жатқа айтып жарысып жүр. Абайдың ақын шәкірті атанған Әсет Найманбайұлының ауылында өзгеше болуы мүмкін емес. Мұхтар өзінің айтады өзі: мен тек Абайдың Абай дариясының қаспағын ғана алдым деп. Ал енді бүгінгі ұстаздар қауымы сол дарияның жағалауына барып, әрбір шәкіртке Абайды оқыту үшін талай еңбек етіп жатырмыз. Сондықтан мектебімізде Абай тану кабинеті бар. 5-11 сыныптар Абай тану курсы бойынша білім алады. Елордада ашық аспан астында ұйымдастырылған ерекше көрме өтті. Оған үш ауысымды мектептің оқушылары салған суреттер қойылды. Осылайша жас суретшілер өздерінің білім беру ошағында орын жетпейтін жеткізгісі келген. Ата-аналардың айтуынша 1200 балаға арналған мектепте қазір 4000-ға жуық оқушы білім алатын көрінеді. Олар үш ауысымда оқыса да, әр сыныпта кемінде 30-40 баладан отыруға мәжбүр. Әзірге тарымыз осы, 9:00-де қайта қауышамыз. Хабар 24 арнасы қосулы.